ассалаумағалейкум құрметті көрермен эфирде биржа ерболат мұхамеджанмен сонымен бүгін касының қазақстан қор биржасының құрылғанына 24 жыл енді бүгін дегенде 30 жыл тоқсанда. құттықтаймыз себебі бұл ең қазақстандағы тұңғыш қор биржасы түйге болады енді бұның миссиясын білесіздер барлығыңыз мемлекеттік және жеке секторлардың отандық компаниялардың қаржы тартуына қажетті технологиялық инфрақұрылымды қамтамасыз ету жергілікті және шетелдік инвесторлар үшін сенімді тұрақты және айқын инвестициялық аясын ұсыну арқылы қазақстанның тұрақты экономикалық дамуына себептесу енді 1994 жылдың 30 желтоқсаннан бері жұмыс жасап келе жатқан қазақстандағы ең негізгі әрі тұңғыш қор нарығы қысқасы құттықтаймыз енді бірінші жаңалығымызды кассадан бастағаннан кейін әрине бүгін біз тағы да негізгі жаңалығымызды касса индексіне мән берсек деп отырмыз Кейсел акцияларының құны қазір дәл қазір бізге графиканы берсеңіздер Кесел акцияларының құны бір бүтін жүзден алпыс алты процентке төмендеп бір акцияға мың жеті жүз алпыс жеті теңге отыз төрт құрады енді ұялы байланыс операторының бағалы қағаздарының мәні 2017 жылдың 12 екінші қарашасынан бастап төменгі деңгейде жабылды егер сатылым аптаның алғашқы күндерінде аз көлемде жүрсе жұма күні олар артты немесе соңғы сауда саттық сессиясында максималды мәнін көрсетті енді жақында компания 2017 жылдың бірінші жылдығына дивиденд төлеген болады. ал кегок акцияларына мән берсеңіз дәл қазір ә, шамамен ә, кегок акцияларынан басқа акциялар мемлекеттік сыңайлы сектор қағаздары өздерін сенім сезінді мұнай құнының артуы жағдайында енді қазмұнайгаз барлау өндіру акциялары өскен байқаймыз бірақ қазминеалс акциялары дәл қазір түсу үстінде шамамен трендті көрсеткіші 513 бүтін кетісті. 3408 түсті 3408 мың теңге бірақ құрметті көрермен құрметті инвесторлар дәл қазір сіздерге бір кішігірім кеңес дәл қазір сіздер керісінше қазминералстың акциясын сатып алуға тырысыңыздар неге Себі, ә, себебі себебі біз бір бір нәрсеге мән беруіміз керек қазминералтың акциясын дәл қазір сатып алсаңыз алдағы уақытта мыстың бағасы өсетін болса сәйкесінше акцияның құны да өз есебінен өсетін болады сондықтан мән беруге тырысыңыздар ал енді ә, келесі бір мәселе ол жақында жақында қойылған рекордқа қол жеткізген америкалық индекстер бейсенбі бүгінгі сауда сессиясында төмендеді енді бұған қаржы комитет сенатының трамптың ә, салық реформасын жаңаша түсіндіруі себеп болып отыр бірақ егер жақын арада тараптар бір келісімге келмесе яғни сіздер байқап отырсыздар ба салық реформасына қатысты иә онда бұл мұхиттың арғы жағындағы елдер үшін қиындық тудыруы мүмкін неге себебі голдман сарапшыларының пікірінше мұнайға деген әлемдік сұраныстың өсуі 2018 мың он сегізінші жылға қарай Опектің тің мұнай өндіруді бірте бірте арттыруына алып келеді ал бұл картель ішіндегі жағдайға кері әсерін тигізетін болады сондай мұнай бағасының өсуіне банк сарапшылары америка құрама штатындағы яғни мына сланстық мұнай дейміз қатпарлы мұнай өндіретін компаниялардың жұмысының жандануын күтеді ал бұл келешекте қара алтынның бағасына қысым жасауы мүмкін сәйкесінше ә, сәйкесінше егерде қысым жасайтын болса мұнайдың бағасы қайтадан арзандауы мүмкін яғни көбісі осыны күтіп отыр дегенмен де голдмен сачс бренд маркалы мұнай бағасы жылдың соңына дейін бір баррель үшін 58 доллар болады деп болжап отыр бірақ біз білеміз өткен сауда сессиясының қорытындысы бойынша мұнай бағасы алпыс доллар 90 центтен жоғары бағада, бағада саудаланып нөл бүтін жүзден жеті процентті қосып алған еді ал бұл бренд маркалы мұнайдың бір барел үшін алпыс доллар 5 цент бағасында жалғасуын сақтайды ал бүгін бренд маркалы мұнайдың құны алпыс доллар 20 центті құрап отыр ал wti маркалы мұнай бағасының құны 56 доллар 2 цент сәйкесінше қазір Sachs-тың кейбір пікірлері сәйкес келмейтін сияқты егер де байқасаңыздар себебі қазір 62 доллар ұстап отыр сәйкесінше ол өсуі де мүмкін ал енді қазақстан қор биржасында шетел валюталарына қатысты күндізгі сауда сессиясы аяқталды нәтижесінде 17-ші қарашадағы доллардың орташа бағамы 332 теңге 21 тиім болды. Қазақпаратна сәйкес Америка құрамаштатының штатының долларына қатысты сауданың төменгі курсы 331 теңге 85 тиынды құрады. Жоғар курс 332 теңге 38 тиын. Сауданың аяқтау кезінде 337 теңге болды. Бүгінгі сессияда сауда көлемі 137 миллион 800, 800 доллар болды. Бірақ құрметті көремен, бір мәселеге мемберіміз керек. Қадір Әлбесем ол бірнеше күн бұрын мына Ұлттық банктің төрағасы Дани Рақышев мына бір мәселені айтқан болатын. Ә, мұнайдың бағасының көтерілуіне байланысты соңғы уақытқа қарай ә, валюта нарығында өзгерістер болады және ә, теңге өзінің күшін сақтайды деген болатын сәйкесінше доллар теңгеге қарағанда арзандайды деп келтірді бірақ бір парадокс әлі күнге дейін біз ол ситуацияны нақты көріп отырған жоқпыз біз, себебі біздің ойымызша жеке ойымызша керісінше 310 жүз онның деңгейінде болу керек қазір не үшін бұндай көлемде тұрған ұлттық банк әлі күнге түсіндіре алмай отыр ал енді қазақстанды суис кредит суис кедей елдердің қатарына жатқызды көптеген адамдар кей елдердің бай болуы ал енді ә, біреулерінің кедейшілік кешуі туралы ойланады енді ел байлығы неге байланысты біз бүгін дәл осы тақырыпты та талқыламақшымыз бүгін бізде студияда қонақта ә, әлем, ә, ә, экономикалық саясат және экономикалық саясат институтының директоры қайырбек арста... қайырбек арыстанбек мырза қош келдіңіз қайырбек мырза енді шынын айту керек бірінші кезекте сұрақ мынандай мысалға көптеген елдер көптеген адамдар мынадай бір сұрақ қояды кей бай болуы ал енді біреулердің кедейшілік кешуі туралы ойланады ел байлығы неге байланысты негізі ел байлығы көптеген факторлерге байланысты мына халықаралық валюта қоры сосын дүниежүзілік банктің бағаламасы бойынша бағалаулары бойынша дүниежүзіде статистика енген жаңағы біріккен ұлттар ұйымында екі жүз мемлекет бар екен жаңа аралдарды қосқанда осы елдер үш топқа бөлінеді бірінші кедей елдер екінші дамушы және дамыған бұл халықаралық жаңағы қаржы ұйымдарының классификациясы бойынша екінші біздің классификация бойынша Ә, мына әлемдік жалпы ішкі өнімнің абсолютті көрсеткіші бар соны 8 миллиард халыққа бөлгенде қазіргі біздің есебім бойынша он үш он төрт мың долларды құрайды екен былайша айтқанда орташа әлемдік көрсеткіш әлемде өндірілген жалпы ішкі өнім оны бүкіл 8 миллиардқа бөлгенде шамамен 14 төрт он үш мың доллар құрайды екен бұл әрине ұлттық валютаның сатып алу қабілеті бойынша паритет бойынша мінекей енді осы тұрғыдан қарағанда мысалы екі бағалау бар бірінші валюта бағамы бойынша екінші жаңағы сатып алу қабілеті бойынша енді осы орайда валюта бағамына келсек қазақстанның жан басына ішкі жалпы өнімі жеті мың доллардан сәл пәл жоғары демек валюта бағамы бойынша қазақстан шын мәнінде кедей мемлекеттердің тобына кіріп кетті сол себепті болып отыр Бо, бір, бірінші Құх, бірақ ә, басқа жағынан жаңа ә, байлықты есептегенде ә, жаңа жан басына шаққанда жалпы ішкі өнімді ұлттық валютаның сатып алу паритеті бар ондай да бағалау бар мысалы халықаралық валюта қоры сосын дүниежүзілік банк осы категориямен есептейді сол бойынша біздің соңғы көрсеткіш жиырма төрт доллардың төңірегінде былайша айтқанда біз кедей емес дамыған дамушы елдердің қатарына кіріп сол шығыс еуропалардың деңгейінде Ө, нәтиже көрсетіп жатырмыз бірақ ә, соңғы бір деректерді өткенде премьер министр президентке барып есеп берді он айлық нәтижесі бойынша сол кезде біздің бір ә, қызық жаңалығымыз шықты қандай өкінішке орай бұны біз сағинтаевтың қайшысы деп ат қойдық қайшысы а ага, қайшы ү -ү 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 қайшы яғни ножницы иә әлгі көрпе тігеді ғой қайшымен сол ножница шықты экономикалық қайшы бізде қазақстанда ол, ол неге қайшы деп атадыңыз ол былай бізде ресми ақпарат бойынша сосын елбасына жаңағы есеп берген арқа сүйенсек ә, экономикалық өсудің қарқыны төрт пайыз құраған осы соңғы тоғыз айда соңғы тоғыз айда енді он айда да сондай қалып, қалып сақталып отыр ал енді тоғыз айдың жаңағы жалақы дейміз ғой байлыққа әсер ететін халықтың иә әлеуметтік жағдайына ықпал ететін басты фактор табысы иә табысы номиналдық емес шынайы реалды жалақысы халықтың төрт бүтін оннан екі пайызға түсіп кеткен бұл үлкен парадокс бұл үлкен жұмбақ бұл енді сарапшылар тарапынан талданатын жаңа тың тақырып болу керек мен ойлаймын бұл сіздердің де теледидарда болашақтаә мәселе бұны неге айтып отырмыз мысалы Дүние жүзінің ә, тәжірибесіне халықаралық шетелдің тәжірибесіне зейін салсақ экономикалық өсу қарқыны болған сайын жалақы да өсіп отырады иә yeah, солай болу керек солай болу заңдылық қой заңдылық бұл аксиома иә yeah, экономикалық заң экономикалық заң ал өкінішке орай осы экономикалық заң қазақстанда жұмыс істемей жатыр мінекей hmm. бұл үлкен бір үлкен тақырыптың басы мен ойлаймын келесі үкімет па әлде осы үкімет келесі жылда ма осы мәселені көтеру керек бұл күн тәртібіне қойылатын өзекті мәселе тіпті үкіметтің елбасы мен қатысуымен болатын кеңейтілген отырыстың күн тәртібінің бірінші мәселесі болуға тиіс түсінікті түсінікті енді бұл мәселеге біз әлі де келетін боламыз бірақ қайтадан жаңағы мәселеге келейік иә мысалға ә, байлыққа келейік қайтадан енді ол менің түсінігімде қайырбек мырза ұлттық байлыққа байланысты сияқты бізде жалпы осы ұлттық байлық дегеніміз бар ма біз сіздің ойыңызша біздегі ұлттық байлық не жалпы ұлттық байлық не болу керек кейбір елдер айтады мысалға кейбір адамдар айтады бұл болу шикізат болуы мүмкін дейді бірақ менің ойымша шикізат емес шикізат емес себебі шикізаты бар жоқ мемлекеттерде әлемде бай дұрыс па тіпті кейбіреулер айтады мысалға ұлттық байлық дегеніміз ол ұлттық қоры біреусі айтады басқару жүйесінің ерекшелігі дейді келісесіз ғой иә бірақ әр мемлекетте әртүрлі басқару жүйелері тіпті географиялық о орна сол, орналасуларына қатысты да айтатын бар біздің біз теңізден алыспыз басқа деген сияқты бірақ теңізден алыс тұрған мемлекеттер бай екенін білеміз бар бар кейбір айтады тіпті ұлттың өкілдеріне байланысты айтады мысалы мына жапондар керемет бұлар мысалға корейлер қытайлар керемет а бірақ әртүрлі ұлт өкілдері бай ғой яғни yani, неге байланысты біріншіден ә, мына ресурстық ә, бір бәле бар дейді ғой мына ресурс былайша айтқанда yeah. шикізат өндіретін елдер тобы бар дүние жүзінде мысалы опек мүше елдер зерделегенде мына халықаралық валюта қорының бағалаулары бар мысалы мұнай тәрізді шикізатқа бай елдер жаңағы сол байлыққа арқа сүйейді шикізат емес секторды дамымайды тежеліп тұрып қалады неге мысалы опек мүше опекке мүше елдер 1960-90 жылдары бұл елдер экономикалық жаңағы қарқын өскенімен ә, шынайы жалпы жаңағы ішкі өнім жан басына шаққанда түсіп кеткен былайша айтқанда мінекей сондықтан ә, осы категория тұрғысынан қазақстанға баға берсек біз шикізатты экспорттайтын елдердің қатарына жатамыз демек бұндай жағдайда жаңағы жоғары жақтағы билік былайша айтқанда түбегейлі толыққанды жаңағы шикізаттан арылу ә, реформасымен толыққанды айналыспайды былайша айтқанда ішінара айналысады айт. мен сізбен осы тұрғыда сәл сәл келісе алмаймын мысалға қараңызшы біріккен араб әмірлігі бар иә сонымен қатар сауд арабиясы бар әлемде жалпы шикізаты бар мемлекеттер бар және олар бай мемлекеттердің қатарына кіреді мына тізімде тіпті олар алдыңғы қатарда тұр енді бұл жерде жаңағы мен түсініп отырмын мысалы норвегия иә мұнай бірақ бай, бай. немесе біріккен араб эмират жаңағы сияқты спет ондай елдер бар бірақ бұл жерде мен бұл жерде неге мән беру керек мысалы менің ойымша а, бір мәселеге мән беру керек сияқты ол мына экономиканы әртараптандыруға қатты мән беру керек сияқты яғни сол шикізатты тек шикізаттай күйінде емес яғни одан шығатын өнімді көбірек шығарту керек қажет сияқты дұрыс енді бірақ бізде тағы да тәуелсіздік алғаннан кейін мына бірінші әлем дағдарысына дейін мына екі мың жеті дейін иә мысалы экспорттық шикізаттық ресурсқа негізделген экономикалық саясат жүзеге асырылды оны мойындау керек ана ә, келімбетов кезінде әлгі 2003-2015 жылы инновациялық ә, не сөз жүзінде орындалды көбінесе іс жүзінде бәлендей орындалған жоқ ол теория жүзінде көбінесе былайша айтқанда бірақ негізгі институттар құрылды сол кезде жаңағы қазына жаңағы самұрық кіретін даму банкі жаңағы инвестициялық фонд сол сияқты инновациялық қорлар тәрізді институттар болды бірақ өкінішке орай олардың қомақты нақты ауыз толтырып айтатын нәтижесі болған жоқ тіпті айтар едім мына индустриал инновациялық мемлекеттік бағдарла бірінші бес жылдығыда түбегейлі күтілгендей нәтиже берген жоқ Мысалы, 2010 жылы бірінші бес жылдық басталғанда өңде өнеркәсібінің экономикадағы үлес салмағы ө, шамамен ө, 13% болды. 5 жылдан кейін осы көрсеткіш 13 пайыздан 9%-ға түс төмендеп кетті. Демек, сұрақ туындайды. 2010 жылы рефо индустриал инновациялық мемлекетті бағдарлама басталғалы тұрғанда 13% болды, ал 5 жылдан кейін неге төмендеп кетті? Үм. міне мәселе сонда былайша айтқанда жаңаы сіз айтқан сұрақтың ә, жауабы дайын сияқты дайын Үм. міне қалай орындалған тек осымен ғана түсіндіріледі былайша айтқанда өңдеу өнеркәсібінің былайша айтқанда экономикада үлес салмағымен айқындалады демек бірінші бес жылдыққа біз қанша кәсіпорын ашса да жаңағы жұмыс орнын ашса да ең басты макроэкономикалық көрсеткіш ол өңдеу өнеркәсібінің жалпы ішкі өнімдегі үлес салмағымен айқындалады түсінікті қайырбек мырза енді жаңа бірнеше себептер келтірдіңіз соның ішінде біздің мына кедей елдердің қатарына енуіміздің себебі ол ә, валюталық мәселеге келтірдіңіз иә яғни қаржылық саясатымыздың қателігіне қатысты қазір мысалға данияр ақышев қателеспесем мына қатаң саясат дейміз ғой қатаңдатылған банктерге қатысты және мына кейбір банктерге мысалға рбк ға сәл көмекті беріп жатыр мысалға түсініксіз көмектерді біз әлі түсіне алмай жатқан яғни mm -hmm. осындай бір кейбір саясаттардың яғни қаржылық саясаттардың дұрыс орындалмауына байланысты ма жоқ әлде біз не үшін дәл сол позицияда біз кедейшілікті алып отырмыз кедейшілікті алу себептерінде тек қана қаржы саясаты емес ол жалпы экономикалық саясаттың басты компоненттерімен көрсетіледі бірінші компонент сөз жоқ жаңағы қаржы саясаты былайша айтқанда ақша несие саясаты дейміз Еді, е, мысалы бізде инфляция өздеріңіз білесіз соңғы 5-6 жылда 6-12 пайыздың ортасында жүрді ал ә, корреляция бар мысалы инфляция 6 пайыздан жоғары болып жатса ықтимал күтілген экономикалық өсуді жеп қояды екен болмайды бұл бірінші экономикалық саясат екінші компоненті бұл жұмыспен қамту саясаты сөз жоқ жаңағы екі мың жиырма іспеттес бағдарламалар қабылданыватыр шаралар қабылданып жатыр енді бұл шаралардың нәтижесін бас прокуратураның деректері жоққа шығарады мысалы бас прокуратураның ақпараты бойынша соңғы 5-6 жылда бізде 240 жүз қырық тире екі қылмыс жасалған екен сол қылмыс жасағандардың 79-81 пайыздары жұмыссыздық жағдайда қылмысқа барған екен қараңыз былайша айтқанда егер жұмыс яғни бір біріне бәрі әсер етіп әсер ет егер былайша айтқанда егер бізде түбегейлі күтілгенде, өте жауапты жұмыспен қамту саясаты іске асырылғанда жа екі жүз қырық мыңның пайыз қылмысын болдыртпауға болатын еді былайша айтқанда міне қараңыз қайда жатыр бұл жұмыспен қамтус yeah. екінші бас саясат бұл сыртқы экономикалық саясат сыртқы экономикалық саясат бұл экономикалық саясаттың басты компоненті мен өткенде бір теледидарда айтып кеттім мысалы біз 2014-2015 жылдары, жылдары мына шекаралас мен кейбір кәсіпорындардың өнімдерін зерделегенде ресей кәсіпорында өндірілген кейбір азық түлік өнімдер қазақстанда ресейден гөрі қазақстанда арзан болып шықты неге бұдан үш ә, былайша айтқанда болжам үш нәтиже шығаруға болады біріншіден ресейдің компаниялар немесе мынау федеративтік жаңа республикалар кәсіпорындар орналасқан ә, жабық субсидияны қолданды деген сөз Ү -ү. бұл бір екіншіден жаңа аталған кәсіпорындар қазақстанға байланысты демпингті пайдаланды деген сөз Ү -ү үшінші олардың былайша айтқанда арнаулы операция сияқты экономикалық қазақстандағы әріптестерін былайша бәсеке қабілеттерін әлсірету немесе жоқ қылып жіберуінде осындай операциялар жүзг Бұл сыртқы экономикалық саясат не үшін қазақстан бұндай қадамдарға барады не үшін ә, өзі ұтылатын қадамдарға барады үкімет ә, мен айтар едім өзі ұтылады яғни yani, ұтылып жатыр ғой былай ұтылып жатыр yeah. бірақ бұл жерде мен басқа мәселені айтар едім жаңағындай ә, келеңсіз үдерістерге дейін салу оларға жаңағы назар аударып бара бар шара -бар, қабылда тұрғысынан бізде қадамдар жоқтың қасы міне мәселе сонда болып тұр бұл бір екіншіден енді жаңағындай қадамдарға бару енді бір жерде енді саяси мәселелер де болуы мүмкін былайша айтқанда мысалы экономикалық саясаттан жоғары мәселе тұрған бір ұлттық қауіпсіздік мәселесі ұлттық мүддеге енді білесіз ғой экономикадан жоғары бір мүдделер болады елдің соған байланысты мүмкін экономика тұрғысынан біз мүмкін кейбір нелерге бару мүмкін ә, мәжбүр шығармыз деп ойлаймын түсінікті түсінікті енді қандай қадамдарға бару керек бір 15 секунд айтсаңыз қандай қадамдарға бару керек қысқасы а, қысқа енді, уақытта осы мәселелерді шешу үшін ә, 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 менің ойымша қазақстанда экономикалық өсуді тежейтін ә, кедергілерді алып тастау керек бірінші мемлекеттің көлемін азайту керек түсінікті квази секторда Ек, екінші интервенционистік экономикалық саясатты өзгерту керек үшінші бюджеттік экспансияның аясын азайту керек үшінші төртінші жұмыспен қамту саласындағы Ө, салалық бағдарламаларды түбелі қайта қарау керек салалық бағдарламасаық осы төрт мәселені шешсе яғни мәселелер шешіледі иә бұдан да басқа уақытта иә басқа да көп проблемалар. Мен бірақ енді осы мына күн тартып мәселе неілері көп рахмет Әлде бұл тақырыпты талқылаймыз деген ойдамын құрметті көрермен әрине бұны ә, жасаған кредит суис бірақ ә, швейцарияның кредит суис банкі енді бірақ бұған қарап қазақстан кедей деген ол сөз емес ол ә, жай ғана бір банктің жасағаны бірақ белгілі бір тұрғыда бұнымен де санасу керек деп есептейміз бұл саламен де себебі көптеген адамдар енді кейбір елдердің бай болуы енді біреулердің кедейшілік кешуі туралы шынымен ойланады менің ойымша бұл біздің ұлттық байлық дегеніміз бұл технология сияқты шынын айту керек яғни yani, технологияны біз неге сатып аламыз шикізатқа айырбастаймыз ба немесе не адамдардың күшімен жасаймыз ба деген сияқты осы ең бірінші фактор сияқты келесі жұмаға дейін сәттілік бізбен бірге болсын рахмет сізге қайырбек